Биыл әлемнің 8 елінен 200 бала жас қазақ жазғы этнолагерде демалып қайтты. Сауықтыру орны Қазақстанның ең көрікті жерлерінің бірі Бурабай курортында жайғасқан. Қытай, Иран, Ресей, Беларусь, Ақш, Моңғолия, Қырғызстан және Өзбекстан елдерінде тұрып жатқан этникалық қазақ балалары 2 апта бойы қызықты сауықтыру және танымдық оқыту бағдарламаларымен қамтылды. Әр бірі тарихи отанында ана тілін меңгеріп, ат тізгіндеу, садақ ату, салт-дәстүр, қолөнер сынды қазыналы қазақ халқының төл мәдениетіне қанығып, ата кәсіп түрлеріне машықтанды. Жобаның тағы бір мақсаты бар. Бұл осы елге келіп, Қазақстанды көрген балалар келешекте Қазақстанда білім алуға шақыру. Сондықтан бұл жердегі қатысып жатқан балалардың біраз көпшілігі соңғы сыныпта оқып жатқан балалар. Сондықтан бүгін енді біздің сіздердің әріптестеріңіз осы сауалнама жүргізген екен. Сонда әрбір сұраған 5 баланың 4 баласы келешекте Қазақстанға келіп білім алсам деген осындай өздерінің ниеттерін білдіріп атыр. Моңғолиядан келген Иманбек Князұлы ата жұрт топырағын алғаш басқан айтады. Балалық арманы орындалды. Тарихи отанында болған қысқа уақыт ішінде домбырада ойнаудың қыр-сырын меңгеріп алған. Ол ұлттық аспапқа деген қызығушылық қанмен берілгеніне сенімді. Жарақты пана еткен өзгеде қандас бауырлармен қауышып, достасқанына қуанышты. Енді осында біліп түйгенін этнолагердің жабылу салтанатында паш етпекші. Бұл жердегі барлығымен таныстым, барлығымен достастым деуге болады. Қазақстаннан, Россиядан, Өзбекстаннан, Қырғызстаннан, Қытайдан бұл жер маған ұнаватыр. Қатты ұнаватыр. Қазақстан әдемі. Күнделікті бұнда бізге қазақ тіл сабағы, тарих сабағы, тағы да басқа түрлі садақ ату деген сияқты сабақтар үйретеді. Қызықты барлығы. Домбыра үйрету. Дәл қазір біз өзіміз ана кешке жабылу салтанатына домбыра дайындалып жатырмыз. Ресей азаматы Дана Жұмабаева да домбыра үйірмесіне үзбей қатысқан жігерлі қазақ жастарының бірі. Ұлттық аспаптың құлағында ойнамаса да, бірен-сараң қазақ күйін нақышына салып шерте алатын деңгейге жеткен. Болашақта бұл әуестігін кәсіби тұрғыда дамытқысы келеді. Мне очень нравится играть на домбре, потому что маған біздің халықтың аспабы домбырада ойнаған ұнайды. Бұған дейін гитарамен әуестенген едім. Бұл дағдым домбыраны тез меңгеруіме сеп болды. Іздегенімді тапқан сияқтымын. Домбыра үні мені жаулап алды. Балалардың бәрімен тез тіл табыстым. Жаңа достарыммен қоштасқым келмейді. Лагердің өзі үлкен әсерге бөледі. Өте әдемі, жайлы, көңілге жағымды. Очень красиво, очень все классно, комфортно, приятно. Жоба негізінен қазақ өнеріне жақын дарынды балалардың басын қосты. Олар арнайы байқау талаптарына сай іріктелді. Әрбірінің қазақ тілі мен Қазақстан тарихына қатысты білім ұсынылды. Я приобрела много друзей, узнала много. Мен жаңа достар тауып, Қазақстан жайлы ой өрісім кеңейе түсті. Қазақ тілі конкурсынан мүдірмей осында жолдама алдым. Сынақ Алтай өңірінде өтті. Оған 100 адам қатысты. Соның ішінде тек 4 адамға осы мүмкіндік бұйырды. Выбрали, получается, 4 из 100. Этникалық қазақ балаларына арналған этнолагер 2019 жылы ашылды. Содан бері сұраныс көп. Тек жаһандық пандемия кесірінен 2 жыл қатарынан қонақ қабылдай алмады. Сауықтыру орнының жұмысы 2022 жылы қайта жанданып, келушілер қатары 2 есе артқан. Балалардың дені алдағы жылы Қазақстанға қайта келіп, волонтерлікпен айналысуға ниет танытып отыр.